Өскеменде алапетсемен ауырып, немесе химиотерапиядан өткен азаматтарға жасанды шаш салынады. Кәсіпкерлер осы уақытқа дейін 100-ден астам адамға қызмет көрсеткен. Здесь у нас появилось в Казахстане одно из первых. 2020 жылы елімізде алғашқылардың бірі болып осы кәсіпті аштым. Түрлі сырқатқа шалдығып, химиялық терапия алғандар бізге келеді. Қолдан келгенше көмектесеміз. Мамандардың айтуынша, шаштың табиғи не жасанды екен бір қарағанда ажырату қиын. Ауруға шалдыққан жандар орталыққа келіп, бас өлшемін өткізеді. Оларға көбіне табиғи шаш салынады. Шеберлер оны кейде шетелден алдырады. Бүгінге дейін 10 шақты адамға қызмет көрсеттік. Бұл қырағылықты, жауапкершілікті қажет ететін жұмыс. Қол күшімен атқарылатын жұмыс болғандықтан бір адамға шаш дайындауға айға жуық уақыт кетеді. Алопеция дерті қазір кең таралған, бірақ екінің бірі бұл туралы ашық айтпайды. Алдағы уақытта жұмыс ауқымы кеңеймек. Мамандар Өскеменмен шектелмей, басқа да аймақтардағы аурудан зардап шеккен жандарға қол ұшын созуды жоспарлап отыр.